Ал Ордабасы ауданында дәстүрлі веломарафон өтті. Бұл күні спортсүйер қауым Темірланнан Ордабас тауына дейін жарысты. Денсаулық фестиваліне аудан әкімінен бастап мектеп жанындағы балаларға дейін қатысты. Салауатты өмір салтын насихаттайтын жиында біздің арнаның түсірілім тобы да болды. Быйыл қасиетті мекендегі Ордабасы тарихи мәдени қорығына 30 жыл. Айтулы датаға орайластырылған жиынға 100-ге тарта велошабандоз қатысты. Байтерек жалпы орта мектебін оқушысын, 8-ші сынып оқимын. Жасым 13-ті. Веломарафон қатысайын деп жатырым. Құдай қаласа, бірінші орын алам. Спорт денсаулық кепілі. Дағыза бүгінгі марафонға қатысқалы тұрмын. Өзіме жеңіс тілеймін. Денсаулық, спорт кепілі денсаулық дейді. Бұқаралық спортты насихаттауға арналған жиынға қатысушылардың қуанышы да ерекше болды. Спорттан талай жылдан бері қол үзіп қалғандар салауатты өмірді қайта бастағандарын алға тартып отыр. Денсаулық кепіл демекші, міне қатысып жатырмын. Мен негізі бұрын мектепте жүрді қатысқан, мен мектептен кейін енді бірінші қатысып көріп жатырмын. Құдай қаласа көреміз енді. Жеңіске жетеміз Құдай қаласа. Аман болыңыздар. Сайыс қорытындысымен 18 жас аралығында бірінші болып Бағжан Орынбек топ жарса, екінші орынды Елжан Оспанов иеленді. Ал Пайыз Жұмәділ үшінші орынға табан тіреді. 35 жас аралығында да бірқатар азаматтар жүлделі орындарға ие болды. Сондай-ақ аудан азаматтары белсенділік танытқан үшін алғыс хаттармен марапатталды. Ордабасы ауданынан Перизат Биназарқызы, Нұрғожа Мамилов, Алмас Данабекұлы. Жаңалықтар.